Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге мен Айдана, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін дәмді әрі пайдалы әрі тойымды салатпен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін тамашалаңыздар. Ең алдымен тұз, майонез және бір жұмыртқа, қияр, қызанақ және шұжық қажет болады. Ең алдымен жұмыртқамызды таза ыдысқа жарып аламыз да, бір шай қасықтың ұшымен тұз саламыз. Жақсылап шанышқының көмегімен араластырып аламыз. Келесі табамызға май құйып, бір ас қасық мөлшермен қыздырып алып, жұмыртқамызды құйып, жақсылап пісіріп аламыз. Келесі піскен жұмыртқамызды дәл видеодағыдай орап, пышақтың көмегімен жіңішкелегіп, ұзын шағып осылай тураймыз. Туралған жұмыртқамызды тарелкеге салып, келесі қызанағымызды тураймыз. Қызанағым үлкен болғандықтан мен жартысын ғана қолдандым. Артық жерлерін алып тастаймыз да, дәл видеодағыдай пышақтың көмегімен турап аламыз, ұсақтап, төрт бұрышты қылып. Туралған қызанағымызды тарелкеге салып, келесі қиярдың екі шетін алып тастап, дәл ортасынан кесіп, төрт бұрышты қылып, ұсақтап турап аламыз. Келесі қиярымызды қызанақтың үстіне салып, шұжығымызды дәл видеодағыдай тураймыз, ұсақтап төрт бұрышты қылып. Туралған шұжығымызды қиярдың үстіне саламыз да, келесі бір шай қасықтың мөлшерімен тұз салып, бір ас қасық мөлшерімен майонез салып, жақсылап араластырып аламыз. Салатымызды жақсылап араластырғаннан кейін таза ыдысымызға салып, дастархандарыңызға ұсынсаңыздар болады, және де жақындарыңызға жиі-жиі жасап тұрсаңыздар қуанатын болады. Өте дәмді әрі жеңіл салат, әрі тойымды салат. Осылай міне салатымыз толығымен дайын. Каналыма тіркеліп, подписация батырмасын басып, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.